Ассаламу алейкум. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Теңгенің құлдырауы темір тұлпарлар саудасына да кері әсерін тигізіп жатыр. Оған басты себеп автосалондардағы көліктердің күрт қымбаттауы. Қарағандылық оқушылар Түркияда өткен халықаралық олимпиададан олжалы оралды. Білімді жерлестерімізді біздің арнаның түсіру тобы да қарсы алған болады. Қаржы министрлігінің көшпелі комиссия төрағасы пара алғандығы үшін тұтқындалды. Қанат Төреханов қызметтік тексерістердің олқылықтарын жою үшін Қарағанды облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасынан 5 миллион теңгеге жуық ақша талап еткен. Қанат Төреханов Жамбыл облысы бойынша қаржылық бақылау инспекция басшысының қызметін атқарып келген. Облысымызға тексеріске келген мемлекеттік қызметкер олқылықтарға көз жұму үшін дене шынықтыру және спорт басқармасының есепшісінен қомақты қаржы сұраған. Комиссия төрағасы бұл сомаға облыс әкімдігі жүргізген тендерді тексермей-ақ 10 қорытынды шығарып беруге уәде еткен. Алайда қарағандылық шенділер бірден жемқорлыққа қарсы іс-әрекет агенттігіне хабар берген көрінеді. Бұл қаржы менікі емес, оның басқармаға ешбір қатысы жоқ. Ақшаны сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекет агенттігі қызметкерлері әкеп берді. Өйткені осыған дейін ол менен 4 миллион 600 мың теңге сұраған болатын. Шетел валютасы шарықтағалы автодиллерлер көліктің бағаларын өзгертуге кірісті. Әсіресе 2015 жылы шығарылған темір тұлпарлардың құны бірден 100 мыңнан 1 миллион теңгеге дейін қымбаттаған. Есесіне автосалондарда көлік сатылымы күрт төмендепті. Доллардың шарықтағаннан сергелденге түскен халық көлікті де бұрынғыдан 400 мыңға қымбат алатын болды. Айналдырған екі аптаның ішінде өсіп кеткен азық-түлік бағасына да көнген жұрттың қалтасын енді көлік нарығы қағуда. Бір долларға 305 теңгеден шағып, темір тұлпар бағасын осы шамада есептеген жұрт көліктерін не сатарын, не сатып аларын білмейді ал. Я хотел обменить вообще машину, другую. Бензин подорожал и хотел по объемам меньше, чтобы... До 100%. То есть помимо подорожания доллара еще и цены подняли. Классик үлгісінде шығарылған Kia Kit маркалы көлігі былтырғы бағасынан 432 мың теңгеге қымбаттаған. Сондай-ақ Kia Skoda мен Chevrolet сияқты көліктердің құны да шарықтаған. Ал ең қымбат болып саналатын премиум плюс темір тұлпары 709 мың теңгеге өскен. Ал Duster көлігі 420 мың теңгеге шарықтап, бағасы 2 миллион 970 мың теңгеге жетіпті. Бағаның айтарлықтай өсіп кеткенін автосалон өкілдерде мойындап от. Әсіресе жеңілдетілген несиемен берілетін көліктердің құны артыпты. Автодиллерлердің көбі қазір темір тұлпарларын сатуды уақытша тоқтатқан. Әліптің артын бағып үлгермей жатқандар елдегі ақш валютасының соңғы курсына ыңғайланып, бағаны өзгертіп әлек. Осыдан бір апта бұрын ғана 2 миллион 800 мың теңгеге сатылған темір тұлпарлар қазір 3 миллион 100 мың теңгеге өсіп кеткен. Алайда бізге отандық көліктерді шығарып, оларды құраумен айналысатын БПК автоның мамандары алдымен сұхбат беруге келісіп, артынша айнып қалдыма әйтеуір телефон тұтқаларын көтермеді. Сондай-ақ темір тұлпар жүргізушілеріне көліктерін қысқыға дайындауда қымбатқа түсет. Бағасы удай жанар жағармайды айтпағанда, көлікті техникалық байқаудан өткізіп, қысқы дөңгелектерін ауыстырудың өзі екі есеге шарықтап кеткен. Темір тұлпарларын көктайға қазірлеймін деген жүргізушілердің қалтасында кем дегенде 50 мың теңге болуы керек. Рамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қазақстанға аты шыққан шұжықтар Шахтинск қаласында өндіріледі. Етті сұрыптап, сүрлеп, халықтың сұранысына ие болған апрель құлагер кәсіпорнына облыс әкімінің бірінші орынбасары іссапармен барды. Жұмыс барысында Асылбек Дүйсебаев Шахтинск қаласының әлеуметтік-экономикалық ахуалымен танысты. Еліміздің 14 аймағының халқына аты таныс апрель құлагер кәсіпорны шұжықтың 100 түрін шығарады. Ет комбинаты еуропалық құрылғылармен жабдықталып, қазіргі жұрттың сұранысын бұлжытпай орындау дәрежесіне жеткен. Жылына 1,5 тонна өнім өндіретін мекемеде 250-ге жуық қызметкер бар. Біз соңғы үлгідегі жаңа құрал жабдықтарды сатып алғанбыз. Арнайы тоңазытқыш желдеткіштер арқылы жұмыс істейміз. Барлығы автоматтандырылған. Ал мынау Шахтинск қаласындағы ең ірі супермаркеттің бірі Ассорти. Мұны қалаларды дамыту бағдарламасына ілігіп 93 миллион теңге субсидия алған. Үкіметтің қолдауымен кәсіпкер ғимаратты жөндеуден өткізіп, жаңа жұмыс орындарын ашыпты. Қазір 52 адам халыққа қызмет етеді.
Ал 600-ге жоқ жұмысшысы бар Құрылысмет кәсіпорны ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы қарамағында. Ол еліміздегі бірегей зауыттардың бірі. Өйткені тек осында ғана кеніштерге қажетті техникалар шығарылады. Чтобы вам было на слух, МТК и УПЗ у нас тоже сейчас в состав входит, который находится на территории. Там у нас литейный цех свой, кузнечно-прессовый, механический и цех металлоконструкции. Жеке кәсіпкер Сергей Мачухинде үкіметтің қолдауына ие болған азамат индустрияланду картасына өз жобасын ұсынып, Шахтинск қаласының көркеюіне үлес қосып отыр екен. Іссапар соңында 9 айды қорытындылаған шенеуніктер қаладағы жол мәселесін көтерді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевқа 2016 жылғы бюджетке сұраныш беретінін айтты. Гүлезе Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет 3 просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетлім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин. А-классындағы телеселік жүйесі. Узақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Мектеп оқушылары мен студенттер мемлекеттік қызметпен етене танысты. Жастардың өзін-өзі басқару күні іс-шарасы аясында қатысушылар 3 күн бойы бөлім жетекшілерімен, қала әкімінің орынбасарларымен бірге маңызды жиналыстарға қатысты. Қаланың тұрмыс-тіршілігінің жақсаруына өз пікірлерін қосты. Ұйымдастырушылар жас қарағандылықтардың білімді, жан-жақты дамыған тұлға ретінде қалыптасуында бұл бастаманың рөлі ерекше дейді. Қала әкімдігінің қолдауымен Қарағанды қаласының жастармен жұмыс жөніндегі орталығы жастардың өзін-өзі басқару күнәтті қалалық акцияны осымен 2-ші жыл қатарынан ұйымдастыруда. Жансая Мақыбасова шараға белсене қатысып, эссе жазуда іріктеу кезеңнен сүрінбей өткендердің бірі. Екінші кезеңде бөлімше басқарушылармен бірге жұмыс жасап, мамандармен тәжірибе бөліскен жас қыз қала әкімінің деңгейінде өз баяндамасын сәтті қорғап шыққан. Біз әкім орынбасарларымен жұмыс жасадық. Әкім орынбасарларының күнделікті күн тәртібімен танысып, олар баратын жиналыстарға, олардың кездесетін адамдармен және де сол кісілермен интервью арқылы өзіміз олардың күн тәртібімен танысып, жұмыстарын білдік. Қала бойынша ұйымдастырылған акцияға барлығы 87 оқушы мен студент қатысқан. Алайда жарыстың алғашқы кезеңінен тек 17 үміткер ғана іріктелініп алынды. Олардың арасында 7 оқушы және колледждер мен жоғары оқу орындарының 10 студенті бар. Яғни жастар, мектеп оқушылары, студенттер, колледж оқушылары өздерінің көзімен бүгінгі таңда қаланың тіршілігін қамтамасыз ету үшін қандай жұмыстар атқарып жатыр, қабылданатын шешімдер қандай сүзгіден өтеді. Соның барлығын өздерінің ойларына түйіп, болашақта маман ретінде қалыптасу үшін жағдай жасау үшін өткізіліп жатқан акция. Жастармен жұмыс жөніндегі орталықтың мамандарының айтуы бойынша мұндай маңызды шараларды ұйымдастырудағы басты мақсат олардың қоғамдық мәселелерді талқылауға қатысуларына жағдай жасау болып табылады. Сонымен қатар жастар арасында жергілікті атқарушы ұйымдардың оңтайлы бедел бейнесін қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Бүгінгі жиын барысында шараға белсене қатысып, суырылып алға шыққан жастарға қала әкімінің алғыс хаттары салтанатты түрде табысталды. Ал шара жеңімпазына ұялы телефон сыйлыққа берілді. Вот именно телефон. Ирюрт Палкиева, Олжас Габбасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халық қалаулылары соңғы 10 айдың жұмысын қорытындылады. Халалық мәслихаттағы Нұротан партиясының мүшелері атқарылған жұмыстарын қорытындылады. Депутаттық фракция мүшелерінің еңбегі жайлы есепті біздің түсіру тобымызда тыңдап қайтты. Жыл басынан бері Қарағанды қалалық мәслихатындағы Нұротан партиясының депутаттар фракциясы 15 отырыс өткізген. Әртүрлі жиындарда өз өкілеттіліктерінің бақылау негізінде олар қала өміріне қатысты маңызды мәселелерді талқыға салды. Атап айтар болсақ, қаланың әлеуметтік-экономикалық дамуы, оның ішінде қала бюджетінің толықтай атқарылуы, бюджеттік бағдарламалардың орындалуы және кеншілер астанасының басқа да маңызды салалары болды. Аталған барлық мәселелер бойынша депутаттар өз ұсыныстарын жауапты құрылымдарға жолдады.
Коммуналдық шаруашылық жолаушылар тазымалы және көлік жолдар мемлекеттік мекемесінің бөліміне мандай шаралар қабылдау туралы ұсыныстар жіберілді. Қаладағы жолаушылар тазымалын қамтамасыз ету туралы келіс сөздерден жолаушыларды тазымалдау кезінде еш нұқсансыз орындалу және қоғамдық көліктерде GPS мониторинг қалыптастыру. Жолаушылар тазымалдау кезінде жауапкершілікпен тәртіптің болу мақсатында қоғамдық көліктердің салонында бейне тіркеуді енгізу. Жүргізушілер мен кондукторлардың автопарк басшылықтары мен еңбек шартына отыру. Соңғы 10 ай ішінде халық қалаулылары, әкімдер мен шенеуніктердің жасалынған жұмыстар мен іс жоспарлар қолданылған шаралар туралы есептерін тыңдады. Мектептер мен балабақшалардың жұмыстарын да назардан тыс қалдырмады. Тіпті балабақшаға кезекке алу жұмыстарының тәртібі де қарастырылды. Аула клубтарында аралап шығып, желілерді қалпына келтіру мен жол жөндеу бойынша мердігерлердің жұмысына бақылау жасады. Жылу маусымы басталғанға дейін және қазірдің өзінде де қаланың абаттандырылуын қадағалауда. Аталған мәселелер бойынша депутаттардың өздерінің де жауаптары бар. Қайырымдылық шараларынан да құралаққан емес. Ардагерлерді аялайық республикалық акциясы аясында фракция мүшелері Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен тыл еңбеккерлерін өздерін сайлау округтері бойынша салтанатты мереке ұйымдастырып, оларды құттықтап шықты. Қарттар күніне орай партия фракциясы мүшелері қаланың құрметті жастағы 20 тұрғынын құттықтады. Бұл жобада жаңа айтып кеткеніміздей республикалық акция шеңберінде өткізілді. Бүгінгі таңда қалалық мәслихат депутаттарының қабылдауларына көптеген адамдар жазылуда. Өз кезегінде оларда көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созуда. Сондай-ақ халық қалаулылары қарағандылық жастардың мамандық таңдауда оларды қаншалықты деңгейде игеріп жатқандықтары да алаңдатады. Партия мүшелері депутаттар жастармен кездесулерді жиі ұйымдастырады. Ол жерде жастардың құқықтық тәрбиелері жұмыспен қамтамасыз етулері де қарастырылады. Айта кету керек, қалалық мәслихаттың кезекті сессиясының бірінде қоқыс шығарудың жаңа нормалары енгізілді. Қазірде айқын тариф жобасының шеңберінде партиялық депутаттар коммуналдық қоқыс қалдықтарын жою және шығару тарифін бекітуді дайындау үстінде. Ал 1 қарашадан бастап бюджет жобаларын қарастырып, 2016-2018 жылдарға арналған қала бюджетін кезекті сессия отырысында бекітуді ұсынатын болады. Меруерт Балкева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі таңда облыс бойынша жетіспен ауыратындар саны шамамен 900-ді құраса, ал оның вирусын таратушылар саны 4000-ден асып жығылады. Дәрігерлер бұл қауіпті ауруға адамдар бейжай қарайды деп дабыл қағып отыр. Дәл осы мақсатта қаламызда тұрғындарды ақпараттандыру үшін 10 қарашадан жетіспен күрес күніне орай бүкіл әлемдік акция өтеді. Бүгінгі күні ақ халаттылар адамның иммун тапшылығы вирус инфекциясы туралы айтқан кеңестерге құлақ аспағандар саны артып бара жатқанына қапалы. Жұқтырылған иммун тапшылығы синдромын алдын алу және күрес жөніндегі Қарағанды облыстық орталығы 20 жылдан астам осы мәселені шешу үшін шаралар жасап келеді, алайда еш нәтижесіз. Тіпті оның вирусы күн санап артып келеді дейді дәрігерлер. Облыс бойынша ай сайын иммун тапшылығы вирусын жұқтыратындар саны 10-нан асатын көрінеді. Өкінішке қарай вирус жұқтырғандар саны артып келеді, кеміген жоқ. Неге дейсіздер ме? Себебі адамдар уақытында келіп қаралмай, емдеуді аурудың ерте кезеңінен бастау керек. Иммун тапшылығы вирусын жұқтыру саны бойынша Теміртау қаласы алдын орында алады. Облыс бойынша балалар мен жасөспірімдер арасында жұқтыру саны азайған. Өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда житске шалдыққандар саны 4 адамға көбейген. Яғни соңғы 10 айда дертке 36 науқас шалдыққан. Қазіргі уақытта денсаулық сақтаудағы негізгі міндеттердің бірі ауруға шалдығудың алғашқы кезеңдерін анықтап, адамның өмірін сақтап қалу. Алдағы уақытта жетіспен күрес орталығы аталмыш дерттің алдын алу бойынша бірқатар шаралар өткізбек ниетте. Бір айдың көлемінде мамандар тегін тестілеуден өткізіп, тренингтер мектеп оқушыларына арнап флешмоб ұйымдастырып, ашық есік күнін өткізеді. Сонымен қатар 4 желтоқсанда Кеншілер мәдениет сарайында вирусқа шалдыққан адамдармен ашық түрде әңгімелесу кешін өткізу жоспарланып отыр. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашидов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Гоголь атындағы облыстық Әмбебап кітапханада «Халық рухының қанаты» атты кеш ұйымдастырылды. Өнер кеші Абай Құнанбайұлы, Мәди Бәпиұлы, Шәмші Қалдаяқовтардың мерейтойларына арналды. Шараға белгілі зерттеушілер, Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік пен театр әртістері, композиторлар қатысты. Кітапханада Абай Құнанбайұлының 170, Мәди Бәпиұлының 135, Шәмші Қалдаяқовтың 85 жыл толуымен қатар жергілікті өнерпаздардың да мерейтойлары аталып өтті. Қазақ өнерінің шамын жаққан тұлғалардың мерейтойы республика көлемінде мерекеленуде. Гоголь кітапханасы да қаламыздағы өнерлі жандар арқылы қазақ өнерінің асыл мұрасы жайында жас буынға түсіндіруге тырысты. Онда колледж студенттері мен әншілер мерейтой иелерінің шығармаларын орындап, көпшілікті ән күй мен сусындатты.
Бүгін біздің колледжіміздің музыка бөлімінің оқушылары Абай атаның екі шәндерін орындауға келіп отыр. Колледжімізден келіп атсалыстып, соған өз өнімізді қосайық деп келдік. Шара аясында мерейтойлермен қатар жергілікті ақын композиторлардың туындылары да орындалды. Аталмыш кеште халықтың бай мұрасы, тарихы, танымдық қажетті дүниелер де насихатталды. Кітапханашылар мен өнерлі жандардың мүддесі бір: адам жанын, жастарды интеллектуалдыққа, рухани құндылыққа тәрбиелеу. Бүгінгі мереке де осы мақсатта ұйымдастырылды, дейді өнертанушылар. Биылғы осы қарағандылық өзіміздің атақты жерлестеріміз, өнерге еңбектерін сіңіріп жүрген жерлестеріміз Әбуғалишин Шоқанбаевтың 60 жылдығы және Меникова Людмила ның 60 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Әбуғалишин Шоқанбаев Тәртімет атындағы өнер колледжінде ұстаздық етіп жүргеніне көп жылдардың жүзі болған. Сол кісі өзінің студенттерін әкеліп отыр. Ол кісілер де бізбен бірге осы күй өнерін ортаға салып, бізбен бірге бөліседі. Сонымен қатар халық рухына қанатты атты әдеби музыкалық кеште жастар аға буын өкілдерімен пікір алмасып, өздерін толғандырған сұрақтармен де бөлісті. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық оқушылар Түркиядан жүлделі оралды. Анкара қаласында өткен халықаралық олимпиададан келген нөмірі 92-ші мектептің тәлім алушыларын бүгін ұстаздары мен сыныптас құрбылары қарсы алды. Мұғалімдер алдағы уақытта аталмыш білім сайысына жеткіншектерді көптеп қатыстыруды жоспарлап отыр. Халықаралық деңгейге барған да бар, бармаған да бар. Сондықтан сіздер біздің гимназиямыздың ең мықты, үздік, жақсы оқушыларсыз. Біз мақтан шетеміз сендердің осындай жақсы жетістіктеріне. Жарыстан жүлделі оралғандар марапаттарына дән риза. Жас жеткіншектер түрлі пәндер арасындағы байқаудан үздік атанып, мойындарына медальдар тағынып қайтты. Білім додасына елімізден 14 команда қатысқан. Жерлестеріміз топтық есепте 9 жүлдеге қол жеткізген. Мен сурет салу сайысынан екінші орын алдым. Және мен Мисс Олимпиада деген өлең айту сайысынан жүлделі орын алдым. Мен ол жақта математика пәнінен екінші орын алушым пәнінен үшінші орын иелендім. Біз ол жақта ойын ойнап, конкурстарға қатысып, табиғат аясында демалдық. Облысымыздың намысын қорғаған білімпаз оқушылар пәндік жарыстармен қатар өнер сайыстарына да қатысқан. Онда да жерлестеріміз жоғары деңгейде көрініп, ел мерейін үстем еткен. Оқушыларды жетектеп алып барған ұстаздар қауымы олардың ата-аналарына алғыстары шексіз. Себебі жеткіншектердің барып қайту қаржысын олардың өздері қамтамасыз еткен. Ата-аналар бір балаға шамамен 400 мың теңгедей жұмсаған көрінеді. Бұл сайысқа 7-ші халықаралық олимпиада өткен 13 мемлекеттен келді жан-жақтан, ал біздің Қазақстаннан 14 команда барды. Соның ішінде біз 92-ші гимназия болдық. Біздің балаларымыз кішкентай болса да жас шағынан жүлделі орындар алып келіп отыр. Ұстаздар Түркиядағы олимпиадаға 10-ші 11-ші сыныптың және лицейдің оқушылары көп барғандығын айтады. Себебі жүлделі орын иеленгендер жоғары оқу орындарының бірінде грант иеленіп, тегін оқу мүмкіндігіне ие болатын көрінеді. Мұғалімдер алдағы уақытта бастауыш сыныптың ғана емес, сонымен қатар жоғары сыныптың оқушыларын көбірек қатыстыруды жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда алғаш рет 9 құмалақтан жарыс өтті. Оған 10 мектептен 40-қа жуық оқушы қатысты. Адамның ойлау жүйесі мен есте сақтау қабілетін арттыратын ойында балалар жасқа қарамай бақ сынасты. Қалалық деңгейде ұйымдастырылған сайысты келесі жылы облыс көлемінде өткізу жоспарланып отыр. Шұғыла Нұрбол 9 құмалақпен 3 жылдан бері айналысып келеді. Мектепшілік турнирлердің жеңімпазы, қалалық жарыста да жеңеріне сенімді. Дәл осы ұлттық ойын арқылы ойлау қабілетім артып, көп нәрсені еске сақтайтын болдым, дейді. Мен осы бүгінгі жарыста өз мектебіме жеңіс әкелем деп ойлаймын. Бәр қатысушыларға сәттілік тілеймін. 162 құмалақты 18 отауға бөліп, 2 қазандыққа жинап отырған бұл 7 жастан 14 жас аралығындағы оқушылар. Әрбірі өз білім ордаларының намысын қорғауға келген. Сайыста қатысушылар жас ерекшеліктеріне қарамай бақ сынасады. Бұл ойынды бәрі аса көп біле бермейді, енді ғана дамып жатыр. Әрбір жерде оны әрі қарай дамытуға осындай спонсорлар бізді қолдап отырса, әрине балалар ойнайды.
4000 жылдық тарих бар 9 құмалақты қайта жандандыру үшін нәтиже сүт фабрикасы арнай демеушілік көрсетті. Логикалық интеллектуалдық ойын әлем елдерінде бірең-сараң. Сондықтан да теңдес жоқ ойынға бүлдіршіндердің қызығушылығын арттыру мақсатында марапат пен сыйлықтардың көлемін үлкейтеміз дейді. Болашақта осындай турнирлар өтіп тұрады деп қалалық масштабта, аудандық масштаб, облыстық масштабта өтіп тұрады деп біз жоспарлап отырмыз. Турнирлардың сыйақылары болады. Бүгінде бірталай сыйақы бар. Бірінші орын алғандарға 50 мың теңге, екінші орын 25 мың теңге, үшінші орын 15 мың теңге деп сөйтіп. Тарих пен бүгінгі күнді ұштастыру үшін ұйымдастырушылар алда облыстық турнир өткізуді жоспарлап отыр. Жеңімпаздарға республика көлеміндегі жарыстарға жолдама беріледі. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.